Алматыда 20 кәсіпкер бірігіп қиыншылыққа тап болған жандарға қол ұшын созуда. Мегаполисте тәртіпсіздік орын алған сәттен көшеге шыға алмай қалған әлеуметтік нысан қызметкерлеріне азық-түлік жеткізіп тұрған. Кәсіпкерлердің сөзінше жұмыла көтерген жүк жеңіл, осындай қиын сәтте бір-бірімізге көмек көрсету азаматтық парызымыз дейді. Осы жолда біз 12-ші больницаға 3 күн бойы тамақ жеткізіп тұрдық, және бүгін 20 бизнесмен бірігіп 500 жақсылық жәшігін жасап отыр. Тек қана жақсылықтар болсын, осындай жақсылық жәшігін жасап, қиыншылығы бар зардап шеккен семьяларға бірігіп көмектесеміз.